Қайырлы күн, қалайсыздар? Бүгін сенбі. Сенбі күні әдеттегідей бүкіл ауруханаларда процедуралар тек қана түске дейін ғана істейді. Ал мен бүкіл процедураларымды түске дейін алып алдым. Кеше көрдіңіздер ғой, алау үйдің бәрін өртеп, жандырып, шашып жатқанын. Қазір мен үйге бара жатырмын. Бала шағамды сағындым, иіскеп, үйді реттеп, тамақтарын реттеп, продуктілерін, жалпы азық түлікті реттеп кетемін. Ертең қайтып келемін, себебі дүйсенбі күні қайтадан толық процедураларым жалғасады. Рахмет баршаңызға саулық тілеп жатқандарыңызға. Бүгін жағдайым сәл де болса жақсарды, өйткені баршаңыздың дұғаларыңыз, тілектеріңіз қабыл болып жатыр деп сенемін. Үйге келіп, балаларымды иіскеп, құшақтап, сүйіп, сағынышымды басып, мауқымды басып отырмын. Мама дома, а это значит, дома генеральная уборка, большая стирка. Бірақ өзім сәл сәл әлсіреп отырмын. Кажется, өздеріне істететін сияқтымын. Да-да-да-дам. Да? Сәлем, менің Мисютка, Мисюткам да Мисютка. Көтенне енді сені. Только Ханюся ғана істемейді, қалғандары істейді. Я пылесосил. Пылесосил он. Сен менің